Қайырлы күн баршаңызға. Сіздермен әсерлі әңгіме каналы. Бұл видеода анасының қадірін кеш түсінген жігіт тағдыры туралы баяндайтын боламын. Әңгіме өте қызықты және әсерлі болып, сіздерге ұнайды деген ойдамын. Сол үшін видеоны соңына дейін көріңіздер. Іс-сапармен Көкшетауға баратын болдым да, индрайверді теріп едім, әп-сәтте бір көлік табыла қалды. Жұмысым да шығармашылық болған соң ба, мінген көліктің де алдыңғы орнына отырып, сөзшең болса шопырмен, болмаса жолаушыларды әңгімеге тартып, жолды қысқарту үйреншікті әдетім. Шопырға алдыңғы орын бос па, деп сұрадым. Өзіңе қойып қояйын деді. Телефонынан егде адам дауысы. Астананың кептелісінен тас жолға шықтық. Шопыр 60-ты алқымдаған кісі. Өте ширақ. Көлігінің салафаны бүгін шешкен бе дерсің. Жап-жаңа Toyota 50 көлігі. Әңгімені неден бастарымды білмей, көлігіңіз құтты болсын, жуырда алған боларсыз дедім. Көлігім жаңа, жиенім сыйлады деді. Жиеніңіз мықты екен, мынадай көлікті сыйлап жүрген дедім. Түріне барлай қарап. Терең күрсініп алып, «Я, Құдай берген байлығы бар» деді бәсең дауыспен. Артта отырған екі қыз бір-біріне қисайып ұйқыға кетті. Зарлап әндетіп жатқан Музарттың дауысын радиодан ақырындатып, сәл үнсіздіктен кейін әңгімесін бастады. Бір анадан төртеу едік деп бастады әңгімесін. Әкем ерте қайтыс болды. Мен 7-ші сыныпта оқып жүргенде әкем өмірден өтті. Алдымда 3 апам, анам 5-еуміз қалдық. Анам совхоздың конторында еден жуды. Сөйтіп жүріп, 10-ды бітіріп, оқуға түсе алмай, шопырлықты оқып, әскерге кеттім. Әскерде шопыр болып бастық тасыдым. 2-ші апам ол да оқуға түсе алмай, ауылда қалып қойды. Сөйтіп жүргенде, ауылдың бір жігіті алып қашты. Жезде марқұм жақсы адам болатын. Совхоздың бір маманы тын. Құрметті тыңдарман, егер әңгімені тыңдап отырған болсаңыз, каналға тіркеліп, видеоны соңына дейін қарауыңызды сұраймын. Қазақша каналдардың дамуына өз үлесіңізді қосыңыз. 2 апам ғана жоғары оқу орнын бітіріп, сол бетпен ауылға оралмай, бірі Алматы, екіншісі Көкшетауға тұрмысқа шықты. Ауылда 2-еуміз қалып қойдық. Ауылда қалған жанымдағы апа жездемнің тұрмыстары жақсы болатын. Мен үйленіп, 5 балалы болдым. 1990 жылдары жұмыс жоқ, әр істің басын бір шалдық. Апамда 3 қыз, 1 ұлы. Осы маған көлік сыйлайтын жалғыз баласы дүниеге келді. Жездем екеуі бар баласын оқытып, диплом әперді. Жағдайлары бар тұғын. Біз де қатардан қалмай, бар баланы аяқтандырдық. Бірақ оңай болған жоқ. Алдымдағы 3 апамның көп көмегі тиді. Әсіресе жанымдағы сол Күмісай апамның. Жалғыз ұлы пысық болып өсті. Оқуын бітіріп келіп, әкесінің жұмысын дөңгелетіп әкетті. Сөйтіп, әл-ауқаттары артып келе жатқанда, осыдан 15 жылдай бұрын жездем өмірден өтті. Қыздары жан-жақта күйеуде, апама өте ауыр тиді. Жалғыз ұлы үйленген болатын. Байлық, бейнет көрмей өскен баласы, жиен сол кездері тым өркөкірек тәкаппартын. Жастығы да бар. Апама талай жекіп, ауыр сөздер айтып, тіпті бірде боқтағанының үстінен түсіп қылқындырғаным бар. Мен барсам тыжыранып, адам деп санамайтын. Әл-ауқаты төмен. Апам қолында барында беріп жүргенін көрген жиен, мен барсам бірдеңе дәметіп, алуға барғандай жақтырмаушы еді. Апама тіптен зейнетақысында ұстатпапты. Оны апам өткен соң әйелім айтып жүр. Бірде әйелімнің айтқаны бар. Күмісай апан ағайындардың қызығына, шыжығына барғанда дұрыстап жолында жасай алмайды. Абысын ажындары жыбырлап сөз қылып жүр. Жоқ емес қой. Өзі қысылып әзер алады бергендерін. Жиеніңе айтсаңшы, зейнетақысын өзіне неге бермейді? Байлығы жетеді ғой, айтсаңшы дейтін. Тіпті бірде кейін берем деп менен алды. Әлі берген жоқ дегені бар. Сұрама, талай бергенінің бірі дегем. Келіні де кесіп алса қан шықпайтынның өзі. Ақыры сөйтіп жүріп апам өмірден өтті. Апам барда да көп бара бермейтін едім.
Баруды қойдым, дұғамды үйден оқып, көп күйзелдім. Баяғы жиен жоқ, бірде кездессем, шөгіп кеткен. Көрген сайын, нағашы үйге жүрші деп бәйек болады. Бір күні телефон соқты. Нағашы, далаға шықшы дейді. Үйге кірсеңші десем, шығыңызшы, асығыспын дейді. Не боп қалды деп шықсам, жиенім тұр, осы көлікпен. Астында есікпен бірдей жап-жаңа Land Cruiser'ы бартын. Тағы тұлпар алғансың ба? Құтты болсын деп жатырмын. Нағашы, бұл сізге дейді. Анам өткен соң қатты өкіндім. Қадірін білмедім, батасын алмадым, тіпті риза қылмадым. Бір күн базарға ертіп апарып, өзіне ұнағанын әпермедім. Тіпті зейнетақысын өзіне ұстатпаппын ғой. Не қылған топас едім. Туыстардың қуанышына шашуды да өзі айтқандай бергізіп, бір айтқанын ренжісіз орындап, осындай байлығымнан өзі разы болар бір тірлік жасамаппын. Анам еңбек етіп ақша таппаған соң, үйде отырған адам. Барды жұмсап, есіктен біреу кірсе жоғарыға шық деп бәйек болып, кедей-кепшікке жақын тұрушы еді. Анамды барымызды елге шашатын, таратып бергісі келіп тұратынын, өзі таппаған соң барды бағаламайтын адам көруші едім. Сөйтсем садақа беріп, жолымызды ашып, жоққа жәрдем жасап, Құдайдың алғысын алып, табысымыздың берекесін кіргізіп отырған жан анам екенін кеш білдім ғой нағашы. Ақымақ басым-ай деп, басын соғып солқылдап жылап тұр. Өмір сүргім келмей, өкініп бір күні мешітке бардым дейді жиенім. Имам әңгімемді естіді де, анаңмен бірге туғандары бар ма деп сұрады. Бар болса, ең жақсы көретінін риза қыл. Қайта бақытты екенсің, нағашыларың бар екен, соларды разы қыл. Тіршілікте ата-анаңның батасын алып, разы тірлік еткенге не жетсін. Ата-анаң жоқ болса, олармен бірге туғандардың батасын ал. Егер бірге туғандары жоқ болса, ата-анаңның бірге жүрген жолдастарын разы қылған абзал депті. Байлығың жетсе, біреуін разы қылып, қалағанын әпер, екіншісін анаң үшін қажылыққа жібер. Байлығың жетіп жатса, керегіңе жарағанға не жетсін, деп ақыл айтыпты. Бағана айттым ғой, балаларым аяқтанды. Өзімдікі деген үйлері болмаса да, алды жалдап, арты ипотекаға алып, өз күндерін көріп, өмір сүріп жатыр. Айтпақшы бір апамды анасы үшін қажылыққа жіберіп алды. Астымда тозығы жеткен көлігім бартын. Мына көлікті бергелі, әйелімде қыңқылды көбейтті. Сен шікірейіп осымен жүресің бе? Балалардың біріне сатып, пәтер алуға қоссайшы деп. Оған жиенім бергенде, мініп жүріңіз деп өтінген. Мен де қанша жүрем, әр баланың ырзығы өзінде ғой, деп жүріп жатырмын. Жаңаның аты жаңа ғой, ғажап. Мен сізге бірдеңе айтайын деді. Тағы біраз үнсіздіктен соң. Осы көлікті сыйлаған күні апам түсіме кірді. Көңілді, үйінің алдында шуақтап отыр. Маған бірдеңелерді айтып қояды. Оянып алып, аруағың риза болған екен деп дұға оқыдым. Бір күні жиенім келді. Нанбайсың ғой, өмірге жаңа келгендей, өңі нұрланып, еңсесі биіктеген. Ол да анам түсіме енді. Артымнан келіп иығымнан қағып, басымнан иіскеді. Нағашы, нанбайсың ғой, өңімдегідей, рас айтам дейді. Бора-бора жылап тұр. Мен қосылып жыладым. Аруақ білмейді дейді. Неге білмесін деп сөзін аяқтады. Қалаға жетіп, қоштасарда мен қимай қоштастым. Ата-анамызды барында бағалайық. Ойым 10 саққа жүгірді. Ата-анамды разы қыламын. Ешқашан ренжітпеймін дейді іштей күбірлеп. Авторы белгісіз. Құрметті тыңдарман, егер әңгіме ұнаған болса, лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркелуіңізді сұраймын. Келесі видеода кездескенше.